Еліміздің ертеңі бүгінгі жас ұрпақтың қолында, ал жас ұрпақтың тағдыры ұстаздың қолында деген сөз келер ұрпақ тәрбиесіне ата-анамен қоса ұстаздың, тәрбиешілердің еңбегі орасан зор екенін айқындап тұр. Қаладағы нөмірі 26-шы Балапан бөбектер бақшасында ұлттық тәрбиені бала бойына сіңіруде атқарылатын жұмыстың орны ерекше. Рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде айтулы мекемеде ұлттық тәлім тәрбие беретін көптеген іс-шаралар қолға алынған. Солардың бірі Қоянды ауылдық клубы Кәусар әжелер ансамблінің қатысуымен өткен танымдық тәрбие сағаты. Іс-шара барысында ақжаулықты әжелер бүлдіршіндерге ұлтымызға тән әдет-ғұрыптар, салт-дәстүрлерді көрсетті. Әлди-әлди бөпешім, әндейледі көкешім, тәтті қылға бата ғой, тербелейін жата ғой. Әжене ұқтады мекен, ой керемет мінекен, осылай бесікке бөлеп, жаңағы бесік жырын айтып, немерелердің, не балаларын, баяғына аналарымыз осылай ұқтады. Содан мына бесікті, құр бесікті, бос бесікті тербетуге болмайды, және бесік осылай жабып тұру керек. Бүгін біз балабақшамызға Кәусар әжелер ансамблін қонаққа шақырдық. Әжелеріміз тәрбиеленушілерімізге баланы бесікке бөлеу, тұштырма жасау рәсімін көрсетті. Одан соң балақайларға қанталапай ұлттық ойынын ойнатты. Бала көзбен көргенді жақсы есте сақтайды. Сол себептен ұлттық тәлім тәрбие беруде біз осындай танымдық тәрбие сағаттарын жиі өткіземіз. Балабақшаға ұлттық тәрбие енгізу арқылы біз ұлтжанды, парасатты ұрпақ өсіретініміз айдан анық. Рухы асқақ, іргесі берік ел боламыз десек, ең бастысы ұлттық тәрбиесі мен біліміне сергек қарауымыз қажет деп есептейді балабақша меңгерушісі. Инара Бенова, Геннадий Драбец, арнайы жаңалықтар үшін.